Абай Құнанбаев. Ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба. Ойнап босқа күлуге бес нәрседен асық бол, бес нәрседен қашық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ, бес дұшпанды білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз, жамандық көрсең нәпірәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсең ғибратлы, оны ойға жусаңыз, ғылым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз, дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз.